сәлем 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 құрметті оқушылар математикалық сауаттылықтан төртінші кезек бойынша тікелей эфирімізге қош келдіңдер дауысымыз дұрыс келіп тұр ә, біздің слайдымыз жақсы көрініп тұр комментарий бөлігіне жаза отырайық қаласаңдар жағдайымызды біле отырайық бір біріміздің аха сәлеметсіз бе ағай дейді норым бәрі әлібек тілеужанов бізге плюс таңбасын қойып жатыр аха Назымда да жақсы дейді кішігірім бір екі минуттық үзілістің кейін бастадық аха комментарий бөлгіне қарай тұрайын Құхы. сәлеметсіз бе ағай дейді сәлеметсіз бе аха я естіледі көрінеді дейді нұрлан абилдабек олай болса құрметті оқышылар жайлап біз төртінші тікелей эфирімізге кірсек. бүгін қайта жолықтық пәніміз бізде математикалық сауатлық, сол баяғы оңай әрі жылдам дей отыра біз тақырымызға кірсеміз. аха комментарий бөлігінде сұрап жатыр барлығымызбен бір бірімізбен амандаса отырайық қал жағдайымыз жақсы олай болса сабағымыздың тақырыбын осылай үлкен шрифтпен ортаңғы бөлікте көрсеттік ол бізде комбинаторика және ықтималдық теориясы көптен күткен тақырыптарымыздың бірі және де айта кетейін ұбт дағы математика сауаттылықтан көп оқушылардың қиын деп ойлайтын тақырыптарының бірі үлкен бір тәжірибем бар сол жерде көптеген оқушыларды көрдім комбинаторика сұрағы немесе ықтималдыққа байланысты сұрақ келсе ой ағай бұл қиын бұны шығара алмаймын мен бұның формуласы көп оған уақыт жұмсағым келмейді деген сияқты естідім әрине оны қолдаймын комбинаторика және ықтималдық теориясы қиын тақырыптардың бірі бірақ ұбт да математикалық сауаттылықтан ондай қиын есептер келмейді яғни логикалық тұрғыда шығаруға болатын еш қиыншылығы жоқ уақыт көп алмайтын сұрақтар келеді олай болса көп оқушылардың сол қателесетін ой ағай бұл қиын деген ә, стереотипін өшіреміз бүгін бүгін осы тақырыпты әрбір сұраққа жеке жеке тоқтала яғни елу минуттық сабақтан кейін мен комбинаторика және ықтималдық теориясын білемін деп шығатын оқушыларға қол жеткіземіз егерде соған барлығың сенімді болсаңдар өйткені мен сенімдімін біз комбинаторика және ықтималдық теориясын бастаймыз комментарий бөлігіне кішігірім бір көңіл бөлейін ә, сәлеметсіз бе дейді сабақ сақтала дейді осы сұрақ жүз бірінші рет сұранып жатқан шығар сабақ әрине сақталады біздің ютуб каналымызда қашан осы кезге дейін болған қаласаңдар үш тікелей эфирді де басқа пәннен жүргізілген тікелей эфирлердің барлығын көре аласындар. ақбаян садыбекова айтады бүгін нұсқа талдау еді ғой дейді жоқ Ақпаян біз өткен тікелей эфирде келістік комбинаторика және ықтималдық теориясын өтеміз келесі эфирлерден бастап нұсқа талдау вариантына көшеміз м аха сәлеметсіз бе дейді рахмет қалдарыңызды сұрап жатыр айгерім танатова бізге от жіберіп жатыр өткен эфирде де от жіберген оқшыларымыздың бірі өзі от сияқты соған қарай бізге де от жіберіп отыр ғой да мен үшін ықтималдық оңай дейді Жанел кайсанова өте қуаныштымын Жанел, мағанда оңай демек екеуміз бір қайықтамыз аха олай болса төмен бөлікте окей олай болса жайлап бастайық енді комбинаторика деген сөз еске келгенде жалпы естіген кезде адамдарда осындай көп оқушыларда формулалар кестесі болады мысалы үш бөлігінен айтады ол орналастырулар алмастырулар және терулер егерде қазақша атаулары таныс болмаса орысшасы бізде размещение перестановки сочетание деген атаумен келеді бұл жер тағы да екі дана формуламен бөлінеді көңіл бөлген болсаңдар біріншісі қайталанбайтын екіншісі қайталанбалы яғни без повторение бафтарейне, с повторением деген сияқты үш түрлі қайта айта кетем. орналастырулар алмастырулар терулер арқылы алты дана формула шығады біздің қаз мұйымыз жарылады комбинаторика алты дана формула оның бәрін біріншіден жаттау керек Екіншіде оның қай есепте қайсысын қолданам деген сұрақ мүмкін дұрыс қой бұл мысалы бір комбинаторияға байланысты есеп келсе, қай формуланы таңдауым керек әлде өзім қалағанымен шығарам ба деген сияқты көптеген сұрақтар туындау мүмкін сол үшін біз бүгінше яғни осы сабаққа байланысты осы айтылған алты формулаға X таңбасын қоямын яғни бұл формулалар дұрыс емес деп айтып жатқан жоқпын формулалар дұрыс бұл комбинаториканың формулалары керекті элементтер бірақ ұбт комбинаторика тақырыбына келетін есептер логикалық тұрғыда шығаруға болады яғни айтылған алты формуланы жаттамастан сұрақтың мағынасына қарай біз логикалық тұрғыда шығара аламыз эфир соңына дейін әр есепке тоқтала отыра мен соны көрсетемін аха сұрақтар бөлігіне өтейік Жан просто супер дейді қарағанды политехқа баратындар бар ма деп жоламан ғалымжан кішкене сабақтан ау ауып кеттің сен Ә, комбинаторикамыз талқылап алайық үзіліс болады ортасында кішігірім сол кезде асықпай сөйлессек болады жоламан аха осы бөлікте орысшасы нешеде болады дейді нұрболат аккулов ә, кешкі сағат сегізде яғни осы эфирден кейін жүреді олай болса кеттік мына формулаларды өшірдік енді қалай шығарамыз ешқандай формула қалмады ғой деген сұрақ туындаса әрбір есепке жеке жеке тоқтала шығарамыз олай болса есептер бөлігіне өтейік біріншісі суретте көрсетілген қалаларды бірнеше жолдар қосады мұнда қаратау абай жаңатас және сарысу деген қалалар берілген неше түрлі әдіспен айтылған қалаларға жетуге болады дейтте, де көп орнында үш түрлі есеп біріншісі абайдан сарысуға дейін екіншісі қаратаудан сарысуға дейін үшіншісі қаратаудан жаңатасқа дейін сосын кері бағытта яғни айтылған кісіміз барып қайту керек олай болса өте оңай біріншісі абайымыз қайда орналасқан де, осы бөлікте сарысуға дейін дейді ортада жаңатас қаласы арқылы өтеді қаласаңдар бірінші абайдан жаңатасқа дейін неше жолмен баруға болатын көреміз яғни ол екі дана жол ал жаңатастан сарысуға дейін төрт дана жол бар демек екеуін біріктіре жүру үшін жай ғана көбейтеміз сонда сегіз түрлі жолмен баруға болады екен болды еш қиыншылығы жоқ бұл көбейту ережесі деп аталады енді бірінші есеб үшін мен нақтырақ көрсетемін бірақ болашақта олай мен сияқты қазір диаграмма форматында болады сызып жазып отыру шарт емес нақты шешім осы екі көбейтілген төрт сегіз жол болды қайдан шықты деген сұрақ туындаса былай көрсетейік айтылған бірінші жолымды мысалы мен а бір деп аламын төменгісін а екі форматында ал екінші бөлігін симметриялы түрде б 1 б 2 б 3 және б 4 деп алайды. енді осы жерде бізде қандай жағдайлар пайда болады Мысалыға үстінгі бөлікте көрсетейін а 1 және б бір арқылы бара алады яғни біздің айтылған кісіміз осы жолды таңдап жай ғана бірінші әдіс деп санасақ болады ал егерде а біріміз қалып отыратын болса жандағы жолды өзгерте отыра мысалы осында келетте керісінше б кетті дейік осылай жағдайлардың бәрін санап отпасы үшін мысалға келесі бөлікте а екіні алып көрсек болады а екіменен мысалға осылай төменгі бөлікпен келеді де кездейсоқ бір жол таңдайды ол б екі болсын немесе а екіменен б үш болсын осы жағдайлардың бәрін санап отпас үшін біз көбейту ережесін қолданамыз жай ғана бірінші бөлікте неше жол екінші бөлікте неше жол көбейтеміз де сегіз жауабын табамыз болды олай болса енді тездетіп шығарайық түсінікті болып деген үміттемін екіншісіне тоқталайық мұнда қаратаудан сарысуға дейін демек тағы бір бөлігі қосылды яғни үш түрлі кесінді әрқайсысыны жолдар санын санаймыз яғни біріншісінде үш екіншісінде екі үшіншісінде төрт тана болады еш қиыншылығы жоқ айтылғандарды өзара көбейте отырып 24 төрт мәнін табамыз демек қаратаудан сарысуға дейін 24 төрт түрлі әдіспен баруға болады екен еш қиыншылығы жоқ енді үшіншісі қаратаудан жаңатасқа дейін сосын кері қайту керек қарайық біздің қаратауымыз бен жаңатасымыз қайда басқа түспен таңдайын. қаратауымыз осы бөлікте жаңатас осында аяқталады демек жаңағы ережеміз бойынша үш көбейтілген екі яғни алты түрлі жолмен ол қаратаудан жаңатасқа бара алады енді кері қайту керек осы өте маңызды ұбт да ең көп кездесетіні үшінші типті есеп яғни қаратаудан жаңатасқа келді енді кері қайту керек өте оңай келуіне қанша жол болды алты демек қайтуына да тура сондай 6 жол бар яғни ол қаратаудан жаңатасқа дейін сосын кері қайтты деген сұрақ туындаса біз айтылған алтымызды яғни осы бөлігіне жазайын алты көбейтілген алты немесе 36 түрлі жауаппен жолмен қайтуға болады екен болды еш қиыншылығы жоқ тағы да қайтай, айтамын алты жолмен келді алты түрлі жолмен қайтуға болады демек көбейту ережесі бойынша 36 түрлі жолмен келіп кетуге болады екен. демек 12 деген жауап кішігірім қате болады бұл жерде ондай қате жібермейік келесіде отыз 36 деп жатыр лайк басып қолдап жіберейік дейді жоламан ғалымжан рахмет үлкен жоламан осы сенің лайктарың жетпей жатыр еді соған мұқтаж болып біз кішкене қуанып қалдық аха Қа? нұрболат аққұлов айтады екі тілде де қарасаң жақсы жатталады екен дейді хорошо екі тілде болса жаңағыдай терминдерді қаласаңдар орыс тілінде де айта отырайын қосымша мәлімет ретінде м айнура нра Ахмет сұрап жатыр қатып жатыр ма сендерде дейді а, қатып жатқан жоқ сияқты демек кішігірім айнура интернет әлсіздеу болып тұрған сияқты 36 алты болса бірінші оңай бөлігін жаптық Келесіне өтейік екіншісінде дүкенде жеті түрлі пенжек мұндағы пенжек дегеніміз ол ә, пиджак егерде білмей жүрсеңдер ә, төрт түрлі шал бар, және де алты түрлі көйлек сатылады екен неше түрлі әдіспен айтылған киімдерді алуға болады деді де үш түрлі пункт бар біріншісі пенжек пен көйлек алу керек екіншісі екі әртүрлі киім демек екі шалбар алуға болмайды екі киіміміз әртүрлі болу керек үшіншісінде киімдер жинақтамасын яғни үшеуінде бір бір данадан алу керек екен олай болса тоқталайық әр пунктке пенжек пен көйлек дейді демек қаласандар мен п менен к деп қояйын бізде пенжек неше дана бар жеті түрлі бар ал көйлегіміз бізде 6 түрлі деп берілген жаңағы көбейту ережесін қолдана отыра бір пенжекпен бір көйлекті 42 әдіспен ала алады екен болды еш қиыншылығы жоқ осы шешімі енді екі түрлі киім кішігірім логика қосу керек неге өйткені киімдеріміз қандай екен айтылмаған олай болса бірінші жағдай жаңағы пенжекпенен көйлек болуы мүмкін екінші жағдай қосу жазып қояйын пенжекпенен бізде шалбар болуы мүмкін немесе үшінші жағдайымыз ә, бізде сол айтылған барменен көйлек болуы мүмкін яғни екі түрлі киімді осындай әдістермен ала алады келісеміз ғой енді солардың даналарын жазып шығайық мысалы бірінші пенжекпен көйлек алатын болса ол жаңағы жеті көбейтілген алты өрнегі еді келісеміз енді пенжекпенен шалбар болса ол жеті көбейтілген төрт болады екен еш қиыншылығы жоқ ал үшінші бөлігінде шалбар көйлек көлектесе, ол төртпенен алтының көбетінсі. ал бізге керек осының бәрліғын топтамасы демек біріншісі бізде 42 болады екіншісі бізде 28 болады екен үшіншісі бізде 24 болады екен калькуляторларың болса есептеуге болады менде калькулятор жоқ мен арқашан үстіңгі бөлікке қарап мұнда шпора да жоқ есептей аламын демек менде 70 және де 94 шығады екен олай болса осы өрнекті топтай отыра мен 94 түрлі әдіспен екі әртүрлі киім ала алады екенмін так енді мына жақтан келесі бетті ашып қояйын келесін қолданамыз қазір олай болса 94 деген жауаптарды көрейік біздің император тв деген оқушымыз 94 деп жазып жатыр күшті келісемін күшті аха олай болса үшіншісіне өтейік сұрақ туындамаса киімдер жинақтамасын дейді яғни әрқайсысынан бір данадан алу керек оның да еш қиыншылығы жоқ демек ол айтылған бөлік бойынша пенжекте алу керек ә, көйлекті де алу керек және шалбарды да алу керек әрқайсысын көбейтеміз яғни жеті көбейтілген алты және де көбейтілген төрт өрнектерін жазуымыз шарт екен бұл бізде ә, бірінші бөлігі 24 береді осы бөлігін 24ке көбейтсек жүз ә, алпыс сегіз жүз алпыс сегіз ба иә yeah, өткізе сал келесін жүз өрнегін жазып қояйық аха бізде нұрбек жүз алпыс елдос жүз алпыс дейді сымбат жүз алпыс сегіз дейді супер супер ә, толықтай түсінікті болса әр жағдайды жеке қарастыруға тырыстым олай болса келесі есепке өтейік енді келесі есебімізде осындай суретпен беріледі мұнда бізде айтады Султан ахмет және нұрсұлтан театр қойымын тамашалауға келді дейді суретте көрсетілген бос орындарға оларды неше әдіспен отырғызуға болады дейді сұрақ қиын сияқты да ол жүрде орын көп қайсы қайда отырату, ол әр жағдайды санап отырамыз ба қалай деген сұрақтар тұнда мүмкін бірақ шығарылу жолы өте оңай жай ғана логикалық тұрда қарайық қанша орнымыз бос бізде а, мұнда ақ түспен бос орындар көрсетілген демек бір екі үш 4, бес 6 және жеті дана бос орнымыз бар екен Мысалыға бізде айтылған жігіттерімізді осылай көрсетіп қояйық Султан келді бірінші неше орынға отыра алады мұнда айтылған жаңағы жеті орынның кез келгеніне отыра демек жеті сұлтан отырып алды енді ахмет келді бір орнымыз енді бос емес болып саналғандықтан бізде ахметке 6 дана орын қалады демек осы бөлікті жай ғана алты деп аламыз енді келесі нұрсұлтан келді жаңағы ахметіміз отырғаннан кейін бес қана орын қалды соның біреуіне отыра алады екен демек осы сандардың көбейтіндісі бізде жауап ретінде Тағыда қайталаймын көбейту ережесі деп аталады демек мұндағы жауабымыз бізде 210 болады екен де осы айтылған сұрақтың жауабы ретінде қабылданады еш қиыншылығы жоқ тағы да қарайық жауаптар бөлігіне қарайық аха 210 деді осыған сәйкес келетіндеріміз бар ма екен супер барлығымыз 210 деді. гарри поттер деген біздің оқушымыз енді саламатсыз ба деп амандасып жатыр кішігірім кешігіп қосылған сияқты біз гарри поттер мырза біраз алға кеттік жалпы қай тақырып екен бірнеше есеп қарастырдық кіріспемізді жасап қойдық қаласаң кейін ә, қайтадан көре отырсаң болады біздің ютуб каналымызда сақталады капец оңай екен ғой дейді сәуле келсем, комбинаторика екен, капец оңай еш қиыншылығы жоқ олай болса келес есеп ага. берілген сөздердегі әріптердің орындарын ауыстыра отырып неше әртүрлі сөз құрастыруға болады дейді енді бұл да көп кездесетін есептердің бірі а, бұл жерде көп оқушылар жағдайлар қарастырып бастайды мысалы сәлем дейді орындарын ауыстырайын қандай болу мүмкін жаңағы әлем пайда болу мүмкін да әлем с деген немесе ә, әсел деген сөз шыға ма әсел эм деген сияқты осылай құрастырып отырады бұл дұрыс емес өйткені біз уақыт жоғалтамыз біріншіден және де қателесіп кету ықтималдықтарың бар яғни бір екі сөзді ұмытып кету ықтималдықтары бар ол екіншіден сол үшін біз логикалық түрде шығаруға тырысайық өте оңай біздің сөзіміз бес әріптен тұрады демек біз бес осылай ә, шаршы сызып қойсақ болады ә, болашақта бұлай сызып отыру сендерге шарт емес мен жай ғана визуалды түрде сұрағымыз түсінікті болу үшін осылай шаршылармен жұмыс істеймін енді бірінші әріптің орнына кез келгенін қоюға болады мұнда қанша біздің әріпіміз бар бес әріп бар қойдым енді бір әріп жазылып қойғаннан кейін келесі шаршыға төрт дана әріп қалады өйткені біреуін қолданып қойдық ә, симметриялы түрде келесісі үш болады оның келесісі екі оның келесісі бір демек жаңа айтылған көбейту ережесін жаза отыра біз нақты 120 деген сан табамыз демек сәлем деген сөздегі әріптердің орындарын ауыстыра отыра 120 сөз табуға болады екен еш қиыншылығы жоқ бұны тағы да оңайырақ шығаруға болатын еді яғни біз сияқты былай Ө, шаршы сызып оны жазып отпастан жай ғана не деуге болатын еді бес факториал яғни комбинаторика тақырыбының бір бөлігі ол леп белгісі леп белгі деген ол бұл жаңағы қазақ тіліндегі бір қолданатын символ емес бұл математикада леп белгі факториал деген мағына білдіреді яғни осы бірден бастап осы көрсетілген натурал сандардың көбейтіндісі яғни бес факториал дегеніміз ол бір 2кі 4, 5-тің көбейтінсі немесе 120 мәні демек болашақта біз осыны толықтай былай сызып отпай жазып отпай бес әріп бес факториал 120 деген жауап көрсетсек болатын еді еш қиыншылығы жоқ олай болса келесі сөзге өтейік астана дейді астана деген сөз жазуға болмайтын шығар да қазір нұрсұлтан ғой бірақ бұл жердегі ә, біздің қолданған сөзіміз қала емес яғни бір мемлекеттің астанасы деп айтамыз да құтылып кетейік енді астана дегеніміз бізде 6 әріптен тұрғандықтан 6 факториал болып жазамыз бірақ бұл бізде жауап болып қабылданбайды неге өйткені астана сөзінде а әріпі үш рет кездеседі яғни жағдайлар саны азаят демек демек тұжырым былай қай әріптер қайталанса соның факториалына жай ғана бөлеміз демек алты факториал бөлінген үш факториал өткені а әрпі үш рет қайталанып тұр тағы да айтамын демек бұл мәніміз бізде 720, бөлінген төменгі бөлігімізде 6 болады демек ол мән 120 болып бұл да нақты жауап ретінде қабылданады екен болды еш қиыншылығы жоқ осы жерге кішігірім бір тұжырым енгізейік те мен өзім экраннан кішкене қаша тұрайын үстіңгі бөлікке факториалдар жазып қояйын бір факториал дегеніміз бізде бір 2 факториал дегеніміз 2, 3 факториал дегеніміз 6, 4 факториал дегеніміз бізде 24 болады, және 5 факториал дегеніміз 120. Шаблон ретінде қолданып отырсақ болады, осы бөлікке мен көрсеттім. Келесі сөзімізге өтек, найман деген сөз. Араларымызда наймандар бар екен плюс қоя отырайық, от эмодзыларын жібере отырайық, көрек, араларымызда наймандар көп пекен жалпы наймандар бар ма арамызда наймандар жоқ сияқты о балауса юникорн ә, жанельдеріміз бізге нұрландарымыз плюс қой жатыр мұнда найман деген сөзді қолдандық жеке басым мен найман емеспін мен адаймын ә, бірақ жалпы найман деген сөз әдемі келді осы өрнек үшін сол үшін қолдандық ә, бахадүр қожақмет айтады найманы везде қой дейді солай болсын бахадүр ә, олай болса келесіне өтейік енді найман дегеніміз қайтадан бізде 6 факториал форматына жазылады бірақ мұнда бір емес екі әріп қайталанып жатыр яғни а бізде екі рет қайталанады н бізде екі рет қайталанады демек екі рет екі факториалға бөледі екенбіз өйткені біріншісі н екіншісі а екен еш қиыншылығы жоқ демек мұндағы өрнегіміз бізде 720 бөлінген екі көбейтілген екі немесе төрт екен біздің жауабымыз қандай шығады екен сонда 180 деген жауап арқылы найман сөзінің ә, түрлі әдістер санын шығардық м мадина маз, макзум айтады мен найман ғой дейді аха аха осылай болса ага, осы бөлікті қарадық енді соңғы сөзімізге де тоқталайық мұнда қазақ деген сөз ә, бес түрлі әріп бар яғни бес факториал дейміз Ә, Есемізді әдемі бітірдік да ең сөз ең соңғы сөзді қазақ деп таңдап ә, осылай бітірейік бес факториал бірақ мұнда тағы да айта кетейін а әрпі екі рет қ әрпі екі рет болғандықтан екі дана екі факториалымызды жазамыз демек 120 жиырма бөлінген төрт немесе бұл бөлікте бізде отыз деген нәтиже шығады бұл ең соңғы пунктымыз болып саналады екен супер 30 деген жауапты көп көріп тұрмын келісемін мхм баха казахский деген біздің бір оқышымыз түсіндіріп жібересіз бе өтініш дейді мен кішкене өткізіп алдым ау деймін қай бөлігін түсіндіріп жіберу керек екен м аға, осы бөліктерден көрдік Аға, м екі мың он жылы авторлық кітап бар соны түсіне алмай қойдым қалай қолдануды дейді баха қазір кішігірім бір үзілісіміз болады ортаңғы бөлікте бір екі минуттық сол кезде мен Ә, жалпы конкурс жайлы түсіндіремін қандай сыйлықтар бар қалай өткізіледі соның барлығын түсіндіремін әзірше осы сұрақтар толық бітірейік аха олай болса кеттік мына бөлігін толық қарадық еш қиыншылығ жоқ екен келесіне өтейік ә, жайық сөзіндегі әріптердің орындарын ауыстыра отырып неше әртүрлі сөз құрастыруға болады дейді сұрақ туындауы мүмкін жаңа ғана шығардық қой біз да әріптердің орын ауыстырдық сан таптық не қиыншылығы бар деген сұрақ туындауы мүмкін бірақ мұндағы ж және қ әріптері көршілес жазу керек дейді яғни ә, демек мұна жердегі жайықта мысалы қандай варианттарымыз бар жайық сөзі бар дей. мұнда орындарын ауыстырсақ қандай сөздер пайда болуы мүмкін Мысалыға, ә, ә, әртүрлі мағынасы жоқ сөздер пайда болады бірақ жазайын аж икратки, краткий мысалыға да одан кейін қандай болуы мүмкін тағы а и краткий ы ж қ деген сөздер жалғасып жатыр бұл жерде көңіл бөлетініміз ә, демек мына сөздер сәйкес келмейді неге өйткені ж менен қ әріптері көршілес емес ал мына жағдайымыз дұрыс болып саналады демек осындай сөздерде неше дана бар дейді яғни ә, ж менен қ әріптері көршілес орналасатындай оның да еш қиыншылығы жоқ мұнда бізде қанша әріп бар бес әріп бар жайық егерде ж менен қ әріптері көршілес орналау керек болса оларды бір элемент деп аламыз яғни біріктіреміз сонда бізде элемент саны қанша қалады төрт дана бір екі үш төрт төрт элемент қолданамыз да оны төрт факториал деп аламыз демек төрт факториалымыз бізде 24 деген жауап береді бірақ мұнымен есебіміз әлі тәмамданбады өйткені мұнда қай әріп бірінші жүру керек айтпаған жай ғана көршілес дейді демек бізде екі түрлі вариант бар қандай ол ж қ немесе қ ж ал 24 деген жауап ол бір жағдай үшін яғни жқ жағдай үшін демек тағы да осындай форматта екінші вариантымыз болғандықтан айтылған 24 ті мен 2-ге көбейтемін яғни нақты жауабым менде сонда 48 болады екен болды тағы бір рет қайталайын бес элемент теді біріктірдім төрт элемент төрт факториал 24, бірақ мұндағы екі әріпіміз кері бағытта да келуі мүмкін демек оны тағы да екіге көбейте отыра 48 деген жауап алады екенбіз өте керемет фаруқ, әсем гүлім барлығы қырық деп жатыр келісеміз келесі бөлігіне өтейік бұл айтылған әдісіміз тек қана әріптерге орын алмайды осындай кезек болсын қатар болсын реттілік барлық есептер сол жағдаймен шығады екен мұндағы амина Тамерис, шарапат анель аяулым және еркежан дәрігерге көрінуге кезекте тұр дейді а, мұндағы айтылған есімдер менің оқушыларым бұл ә, достық алтынсарин филиалындағы мгк бір тобының оқушылары соған бір кішігірім сәлемдеме жолдап жіберейін айтылған ә, кісілер дәрігерге көрінуге кезекте тұр дейді егер анель мен аяулым қатарлас яғни көршілес тұру керек болса бұл жаңағы әріптер сияқты онда неше әдіспен кезекте тұра алады дейді еш қиыншылық жоқ тағы да қайталаймын мұнда бізде қазір 6 элемент бар яғни қолымдағы элементтер былай алты деп көрсетейін егерде анель менен аяулым қатарластыру керек болса екеуін біріктіріп жібереміз демек бес элемент қалады олай болса біз 5 факториал деп аламыз 5 факториалымыз бізде не беруші жүз жиырма тағы да қайталаймын мұнымен есеп тәмәмданбады өйткені мұнда бізде қандай жағдайларымыз бар еді Аннел, аяулым деген бар а, немесе екінші вариантымыз мұнда керісінше аяулым және аннел болуы мүмкін яғни жаңағы жайық сөзіндегі қаласындар бір артқа қайтайын жқ және қж деген екі вариантымыз еді демек тура сол яғни сонда жүз жиырманы мен қазір екіге екі көбейтемін де нақты жауабым 240 деп айтамын болды еш қиыншылық жоқ супер 240 деп жауаптар әдемі келтірді барлығымен келісеміз камила ақбота досымжан зарина Алихан, Балауса барлығында әдемі жауап шыққан 240. жүз мейірхан супер сұрақ жоқ деген үміттемін яғни тек қана сөздер емес қатар реттілік барлық жағдайда осы ә, вариантымыз осы әдісіміз жарайды екен келесіне өтейік енді цифрлармен кішкене жұмыс істейік бұл да көп кездесетін жағдай яғни цифрлар берілетте де сендерден сұрайды екі таңбалы үш таңбалы төрт таңбалы сандар құрастыру керек деген сияқты олай болса кеттік 0, 3, 4, 5, 8, 9 цифрларын қайталанбалы деген сөз оның мағынасын білеміз ғой қайталанбалы деген орысшасы с яғни бір цифрды бірнеше рет қолдануға болады қайталанбалы түрде қолдана отырып неше маңыздысы екі таңбалы сан құрастыруға болады дейді біріншісі бос қалдырылып кеткен өйткені бұнда қосымша информация жоқ жай ғана екі таңбалы сан құрастыру керек олай болса екі таңбалы дегеніміз ол бізде екі шаршы деп көрсетейік мынау менің екі таңбалы саным цифрлар неше дана берілген мұнда жалпы көңіл бөлейік алты дана цифр берілген яғни нөл үш төрт бес сегіз және тоғыз екі таң сан құрастырсақ кез келген алтауын қолдана аламыз ғой сонда мына жерде менде алты болады мына жерде де алты болу керек және 36 алты шығу керек деген біреу шешім қабылдаса бұл бізде дұрыс емес неге дұрыс емес ол отыз алты неге болмайды алты көбейтілген алты отыз алты деген жауап дұрыс емес неге супер ерлан мұратбек айтады 0 алдында тұрмау керек дейді ерлан супер келісемін өйткені бірінші цифрдың орнына 0 жасса, онда санымыз 2 таңбалы болмай қалады. Сол үшін 0 болған жағдайда оны ескеру керек. Яғни, мына жерде 6 болады та, мына жерде 5 тана болады. Сонда екеуінің көбейтіндісі 30, нақты жауабымыз 30. 36 емес. Тағы бір рет қайталаймын. Мұндағы 5-6 деген ол цифрлар сандар емес, ол варианттар саны. Яғни есепте 6 цифр берілді, сол кез келген алты цифрды осында қоя аламын бірақ біріншісіне бес тана қоямын өйткені 0 ескерілмейді 0 қойылса ол екі таңбалсаң болмай қалады екен анель абдрахманова айтады ерлан шашты ғой дейді топ дейді ерлан шаштың енді мойындау керек оны ерлан бізде шашты арман самади айтады теріс таңбалы ә... шығады ғой дим дейді теріс таңбалы арман самади қалай шығады екен мұнда барлығы бізде цифрлар оң натурал түрінде берілген нұрсұлтан ақыт айтады иә 0 болмайды алдында және қайталанбайды десе нөлден төмен дейді Не деген ақылды оқушылар бізде тікелей эфирімізге қосылып отыр екен қазір келесіне өтейік мұндағы сан енді жұп деген бір қосымша информация берілген яғни санымыз жұп олай болса біздің жұп сан екенін анықтау үшін соңғы цифра жұп болуы шарт. Яғни 0 бар, 0 жүп деп саналады өткені, 4 және 8, яғни 3 түрлі жағдайымыз бар. Демек осында 3 жазамыз, ал біріншісіне қайта қайталайын 5 жазамыз өткені 0 қойуға болмайды. Демек мұндағы есептің жауабы өте оңа, ол бізде 15 болып анықталады екен. 15 деген жауап кімде шықты, қарайық. 15 деп жазып жатыр толқын жантөре Сванов аха ах ха ах, ах, деп күліп жатыр жантөре түре 18 деп жазған екен а соған күліп жатыр жауабы 15 бес бірақ жантөре аха ага. барлығымыз он бесте келісеміз енді келесіне өтейік мұндағы сан беске еселі дей, яғни тағы бір қасиет қосылып тұр беске еселі деген ол жерінде еш қиыншылығы жоқ өйткені қашан сандар беске бөлінеді соңғы цифры 0 немесе 5 болғанда. Тағы да 0 немесе 5. Демек біз соңғы цифрге, яғни екінші шаршыға екі түрлі вариантымыз бар екен жазамыз. Ол біздегі 0 және 5. Ал біріншісінде қайтадан 5-імізді көшіремізде, сонда көбейтін бізде 10 шығады. Демек жайғаны 10 сан құрастыруға болады. Супер, бәрліғымыз 10 деп жаз жатыр. Аслай Нұр Болатова үшірет 10 деп жазып Сонда сен жауабың 30 ба? Үшін топтамасы әлде қалай? аха аха просмотрдың барлығы осында екен ғой дейді айнура аха мария жарылқасын осыны класстасыма түсіндіре алмап дейді Мар, ә, мария егерде класстасыңа түсіндіре алмаған болсаң біздің тікелей эфирімізде кейін көрсін Ютуб каналымызда болады еш жоқ Үхы. олай болса кеттік бұдан сұрақ жоқ деген үміттемін келесіне өтейік Үм. енді мәтін түрінде келген келесі бөліп айтылады футбол турниріне қатысқан м команда ара арқайсымен бір рет ойнаған болса жалпы неше ойын өткізілген дейді бұл да өте маңызды сұрақ өткені футбол ө, матчы екі адамның күресуі шахмат турнирі фотоға түсу амандасу сол типтегі сұрақтардың барлығы бірдей шығады ол қалай деген сұрақ тұндаса, өте оңай мысалы футболда бір матч жасалыну үшін бізге неше команда керек яғни екі команда керек демек мыналар өзара ойнап жатыр бірінші команданың орнына кез келген тоғызын қолдана аламыз ал келесісінде ол команда өз өзімен ойнамайды ғой мысалы жаңағы он бір адам ә, алаңға шығып алып бір бірін өз өздеріне қарсы жүгірмейді ғой логика жоқ демек біз ол команданы шегеріп тастаймыз да қалған сегізін жазамыз осында сонда көбейтіндісі бізде жетпіс екі береді екен бірақ бұл 72 әлі нақты жауап емес а, мысалға бізде айгерім танатова 72 деп әйгерім қателесесің жауап 72 болмайды неге өйткені мұнда маңыздысы қайсысымен бір рет ойнайды яғни айтылған екі командамыз бір рет ал 72 деген жауаптың ішінде мысалға командаларымыз бізде ә, қайрат пенен тараз болсаң, демек қайрат тараз деген матч өткізілуі мүмкін немесе керісінше тараз қайрат деген матч өткізілуі мүмкін келісеміз ғой жетпіс екі деген жауаптың ішінде бұл екеуі де бар яғни бірінші матчта екінші матчта ал есептің шартында не деді бір рет ойнайды деді демек бұндай есептерде әрқашан екіге бөлуді ұмытпайық тағы да қайталаймын футбол матчы күресу шахмат ойыны амандасу фотоға түсу типті екі элементті қолданатын есептердің барлығында екіге бөлуге керек болады яғни мұнда 72 екі бөлінген екі немесе нақты 36 деген жауапты табады екен екенбіз супер Айгерім, сенің оттарың бітпеді ғой танатова Айгерім деген оқушымыз бізді оды көп екен мына жер ыстық болып кетті терезелерді ашамыз ғой деймін Айгерім? аха олай болса келесіне өтейік мұнда бізде 12 деп келсе оның да еш қиыншылығы жоқ демек 12 ол біздің бірінші шаршымыз. Екінші шаршымызда содан бір есе аз болады 11. Демек нақтысы 132. Бірақ бұл айтылғанды біз қайтадан екіге бөлеміз. Өйткені қайрат тарас тарас қайрат матчтары бір екен ескере тек. Сонда біздің ә, нақты жауабымыз мұнда 66 болып табылады екен. 66 деп жазып жатыр. 66 келісеміз. Супер. Бәрілігімен келісеміз. Бұдан сұрақ болмаса, мен келесі бөлігіне өтейін м Қа, уақытымызды қарайық бізде жетіден отыз сегіз кетіпті алда тағы да маңыз десептер бар Үхым. Қа, келесіне өтейік олай болса бұны да симметриялы есеп яғни жаңағы ұқсас Қаласандыр осы бөлігін скрин жасап валындар, өзіндік жұмыс ретінде қарап көріңдер біз келесі бөлігіне өтек. тікелей эфиріміз сақталғандықтан артқа қайтып отырып осы бөлікті көре аласындар. олай болса кеттік енді Ө, сыныпта бес оқушы бар бұл да маңызды бөлігі осыған кішкене көңіл бөлейік айдана ақзер зарема аружан және жасмин дейді Ө, мұндағы оқушымыздың на, ә, нағыз есімі лин Ли деген оқушым бұл да менің достық Алтын алтынсариндегі мгк екі тобым бірақ соның аудармасы жасмин екен менің білуімше сол үшін осылай жаздық осы айтылған бес кісі кешкі кезекшілік үшін неше түрлі әдіспен таңдала алады яғни айтылған бесеуінің ішінен мен екі оқушыны кезекшілікке таңдауым керек демек жаңағы жағдайымыз бойынша тағы да екеуін аламын біріншісінің орнына кез келген бесеуін келесіне төртеуін өйткені бір адамды екі рет таңдамаймыз ғой мысалы сен аружан аружан кезекші бүгін деп айтпаймыз ғой яғни екі адам болуы шарт демек бұлардың көбейтіндісі бізде 20 болады бірақ ө, бұл әлі нақты жауап емес неге өйткені бұл да жаңағы есеп сияқты мысалға артқа қайта отырайын бізде 72-нің ішінде қайрат тараз және тайраз қайрат деген екі әдіс болды ғой ал бұл екеуі бір екенін ескере демек осында да солай 20 деген жауап шықты оның ішінде мысалыға мен екі оқушыны таңдадым дек, ол менде ақзерменен ә, және де аружан болсын яғни осы екі оқушыны таңдадық бірақ бұның тағы да кері әдісі бар ғой аружан менен ақзер деген яғни бұл екеу бір әдіс қой өйткені кезекшілікке ең бастысы мен осы екеуін таңдадым ал 20 жауабында екеуі де бар демек оны тағы да бөлуге ұмытпайық 20 бөлінген екіні қолданамыз нақты жауап менде он екенін ескереміз яғни он болып тәмамданады келесі де өте маңызды өйткені маған енді үш оқушы таңдау керек а, мұнда үш оқушы деген кезде 3 шаршы керек екен еш қиыншылығы жоқ А, демек біріншісіне кез келген бесеуін одан кейін төрт одан кейін үш екенін жазайық яғни біріншісіне кез келген таңдағаннан кейін бір оқушым азайып төрт қалды симметриялы түрде үш демек бұның көбейтіндісі маған алпыс береді бірақ алпыс әлі нақты жауап емес өйткені айта кеттік қой мондағы үш оқушым орын ауыстыра келе алады демек мұндағы алпысты бөлуіміз біз. бірақ ең бастысы осы бөлмеймін үшке емес мен бөлемін алтыға неге алтыға деген сұрақ туындаса өйткені мына таңдалған үш элемент өзара алты вариант құрастырады ол неге осы бөлікке жаза отырайын өйткені тағы да қайталаймын бір а деген болса ол бізде бір ғана жағдай бар яғни бір факториал а б деген болса оның екі тағы бір жағдай бар ғой б а деген демек екі жағдай немесе екі факториал енді кішкене экраннан шығып тұрамын а б с деген жағдай болса ол кезде бізде а с б бар B а с бар тағы қандай б с а тағы да ерінбей жазамын мен с а б және соңғысы с б а демек мұнда алты вариант шығады ол бізде үш факториал тағы да қайталаймын осы өте маңызды үш элемент өзара ауыса отырып 6 вариант құрастырады үш факториал демек мынандай жағдайда біз үшеуін таңдағандықтан алпыс бөлінген яғни алты немесе он ал мына жерде екіге бөлдік өйткені екі факториал екі жеткізе алдым деген үміттемін кім түсінбей қалса ұялмай сұрайық қай жерін түсінбей қалғанымызды сұрайық мен тағы да түсіндіремін еш қиыншылығы жоқ м сұрақтарымыз сұрақтарымыз сәуле камешова айтады а вот оно что дейді а, енді сол түсініп жатыр еш қиыншылығы жоқ та неге қай санға бөліп жатыр түсінікті деген үміттемін мхм мхм х ага. әйгерімнің бүгін оттары бітпеді енді әйгерім мен ыстықтап кеттім сол үшін бүгін пенжек яғни пиджак килмей келдім әйгерім аха ага. олай болса кеттік түсінікті десе мынау да сол әдіспен бұл да өзіндік жұмыс үйде қарап көрейік яғни жеті түрлі түсті қалам беріледі соның ішінен неше түрлі әдіспен екі қалам және үш қалам таңдау керек екен дейді бұл да соған ұқсас есеп үйде қарап көрейік а олай болса осы бөлігін скрин жасап алсаңдар мен келесіде өтейін енді жайлап ықтималдыққа өтейік жалпы комбинаторика бөлігі түсінбеген адам ықтималдықты түсінбейді өйткені екеуі өзара байланыс тақырыптар сол үшін ұбт да көбінесе комбинаториканы түсінбеген оқушы ой ықтималдық теориясында қарамай ақ қояйыншы бұны да түсінбеймін дей салады бірақ ол өте оңай яғни айтылған есептер түсінікті болса екінші бөлігіне өтеміз де жалпы ықтималдық теориясы еш қиыншылығы жоқ нәрсе неге көрсете отырайын енді бізге айтады себетте 11 жасыл 8 қызыл 14 қара және жеті ақ түсті түйме бар дейді ықтималдықта әрқашан жалпы элемент сан табу шарт яғни мұндағы жалпы элемент топталса бізде 40 дана болып анықталады екен қателеспесем 40 сияқты әйгерім 40 шығып тұрма келсесін бе 40 дана бізде түйме бар екен енді себеттен соқ алынған бір түйменің айтылғандай болу ықтималдығы қандай дейді үш түрлі пункт береді біріншісі қара түсті өте оңай ә, жалпы ықтималдық деген ол ағылшынша айтқанда probability сөзінен шыққаннан кейін п символымен көрсетіледі ә, қара түсті десе нақты қара бізде қанша қазір 14. демек бірінші пункттің жауабы 14 бөлінген 40 екен болды немесе ықшамдап жіберсеңдер болады сонда жеті бөлінген 20 арқылы бірінші пункттің жауабы көрсетіледі болды еш қиыншылық жоқ енді екіншісінде айтады қызыл немесе ақ түсті яғни бір түс бар екі түс бар мұнда немесе сөз қолданады біріншісі де бола алады екіншісі де бола алады яғни екеуін топтап жібереміз а, қызыл қызылменен ақты топтайтын болсақ бізде 15 бес дана шығады екен демек 15 бес бөлінген жалпы элемент саны 40, немесе беске ықшамдай отыра үш бөлінген сегіз деген жауап біз табады екенбіз супер барлығында осындай жауап шығып жатыр соңындағысы жасыл түсті маңыздысы не емес дейді яғни жасыл түс алмаймыз одан басқасын бәрі алынады олай болса 11-імізді шегер тастаймыз сегіз 14 7 жетіні топтаймыз ол бізде 29 мәнім мәнін береді екен демек 29 бөлінген 40 арқылы біз үшінші пункттің жауабын көрсетеді екенбіз супер барлығымыз осындай жауап жазып жатырмыз Келсеміз ғой олай болса келесі бөлгіне өтейік өткен уақытымыз кішкене тығыздау екінші бөлгіне өтейік бізге айтады кітап алпыс беттен тұрады кездейсоқ ашылған беттің айтылғандай болу ықтималдығы қандай дейді яғни біріншісі не дейді беске аяқталады дейді демек мұнда жалпы бізде қазір алпыс бет бар екен өткені бірден бастап алпысқа дейін осынша бетіміз бар Келсеміз ғой Енді 5-ке аяқталады десе, ол қай беттер екен, көңіл бөлейік. Яғни, ол бізде 5, 15, 25, 35, 45 және 55. Сендер үшін ерінбе жазып шықтым. Қанша дана бар екен білсін деп. Енді осы жерде қанша дана бізде? 6 тау. Демек, біздің ықтималдығымыз 6 бөлінген 60 немесе 10-нан 1 деген нақты жауап арқылы көрсетіледі екен. Болды, еш қиыншылығы жоқ. Ага. Осы бөліктен сұрағымыз бар мекен? 6 данас қайдан шықты? 5-ке аяқталады. Неге 60 екен? Түсінікті да? Енді 3-ке еселі дейді. 3-ке еселі десе, біз сол сандарды жазамыз. Яғни ол бізде 3, 6, 9. Бірақ енді бәрілігін жазып отпаймыз ғой, өйткені олар көп. Сол үшін мен осыдан соңғысын жазам, ол менде 60. Енді сұрақ туындайды. Бұл жерде қанша элемент бар екен? Қалай табамыз деген? Өте оңай егерде үшке еселі деп айтылған болса жай ғана толықтай тізбекті үшке бөл жібересіңдер үшке бөлген кезде менде не қалады бір екі үш жалғасады соңында жиырма қалады демек осы тізбек 20 элементтен тұрады екен болды үшке еселі 20 сан бар екен еш қиыншылық жоқ демек біз айтылған жиырманы толықтай алпысқа бөл жібереміз де бір бөлінген үш деген нақты яғни үштен бір деген ықтималдық жауабын табады екен біз. Құхы. сұрақтарымыз ә, жоқ деген үміттемін мен көңіл бөле алмай жатырым комментарийлергем супер енді үшінші пунктта беске аяқталады дейді бірінші есебіміз сияқты немесе үшке еселі демек біз екеуін өзара топтауымыз керек Келсеміз ғой беске аяқталатындарымыз бізде 6 дана болды ал үшке еселілер бізде 20 дана болды осылай шығара саламыз десек кішігірім бір қате болады неге қате қайда болады өйткені екеуінде де қайталанатын сандар бар соны ұмытпау керек яғни беске аяқталатын сандардың ішінде үшке еселі де бар яғни андай болады ғой ә, орысша айтқанда чайкалар осыған да қатысады осыған да қатысады екі жақтында да көбірек тамақ жеп қалайын деген сияқты О, сондайларды біз шегеріп тастауымыз керек болады шегеру үшін біз осылардың арасынан қараймыз 15-тің 3-ке еселі. Одан кейін бар? 45 3 еселі. Демек, осы екі санымыз төменгі бөлikte де бар екен. Яғни, сонда біз, ә, жалпы 26 емес, содан 2-ні шегеріп тастаймыз да. Оны қаласандар бол, төменгі бөлікті, минус -2 деп қой. Демек, 24 элемент екен табамыз. м ага. олай болса, біздің ықтималдығымыз 24 бөлінген 60 немесе бұл жерде қанша қысқартсақ болады әрине 12-ге ықшамдасақ болады демек 2 бөлінген 5 арқылы нақты жауабын көрсетеді екенбіз сұрақтарымыз болса сұрайық сұраймыз аха сұрақтарымызды қояйық аха біздің нұргүл досагановаға өте күлкілі қатты бақытты болып жатыр Үміттенем, тақырымыз түсінікті болғаннан кейін солай нұргүліміз бізге жақсы лебіздерін көрсетіп жатыр аха ләйлә түсінікті дейді мына бөліктен аха ага. сода түсінікті дейді а, сұрақтарыңыз аха осы бөлікке толықтай олай болса а, алдағы бөліктен мен тағы бір есеп көрсетейін сонымен жалпы біздің инстаграм парақшаларымыздағы конкурс жарияладық бұны соны нақтылай түсіндіріп өтемін әрине уақытымыз болады бірінші осы есепке тоқталып алайық жәшікте жеті алма бес құрма және бірнеше алмұрт бар дейді алмұрт саны айтылмаған көңіл бөлсеңдер қаласаңдар оны X форматында белгілеп қояйық яғни X алмұрт бар қызық анашым келіп балам біздің себ... жаңағы жәшігімізде жеті алма бес құрма және X алмұртымыз бар деп айтылса енді жәшіктен кездейсоқ бір алмұрт алу ықтималдығы яғни айтылған алмұртты алу ықтималдығы бестен екі екен олай болса неше алмұрт бар екен жаңағы ықтималдығымызды жазамыз бізде алмұрт саны керек ол x. Келсеміз ғой ал төменгі бөлікке жалпы элемент саны жазатын ал жалпы элемент осының топтамасы яғни жеті x-тің топтамасы немесе x қосылған 12. осы өрнек бізде алмұртты шығару ықтималдығын береді неге теңестіреміз есептің шартында айтылған 2 бөлінген беске теңестіреді екенбіз түсінікті болды деген үміттемін олай болса осы бөлікте қарама қайшы бағытты көбейтеміз бұны алтыншы сыныпта үйретеді алтыншы сыныпта үйренген шығармыз деген үміттемін қарама қайшы бағытта көбейтсек бізде 5x. және де екі еселенген x плюс он шығады жақша ашу кезінде 5 x иксыміз бізде 2 x пен жиырма төрттің қосындысы немесе ықшамдау форматында бізде үш қалады жиырма төртке теңестіріп немесе иксыміз бізде сегіз болып анықталады екен демек бізде сегіз алмұрт болған екен аха сұрақтарымыз болса теңдеуіміз қалай шыққан сұрақ еш ұялмаймыз мхм олай болса біздің уақытымыз шектеулі мен соңғы бөлігін тез түсіндіре салайын а, соңғы есебіміз жалпы осы тараудың бізде айтады мергеннің нысанаға тегізу ықтималдығы төрттен бір дейді яғни бұл жерде ә, сондай оқиғалар болады қарама қарсы орналасатын ә, олар қалай мысалы мына жерде мергеннің нысанаға сегізу ықтималдығы төрттен бір ал есептің шартына қарасақ оның мысалы нысанаға тимеу ықтималдығын сұрап жатады қарама қарсы оқиғалар олардың топтамасы әрқашан бір беру керек тағы бір мысал қарап көрейік ә, бұнда ерсұлтан деп жазайын яғни қаласаңдар ереке деп қояйын бұл менмін ә, менімен бірге бір оқушым немесе бір кісі күресіп жатыр дек. Ә, менен көптен бері менің нұржан сарқыт деген оқушым күрескісі келіп жүрген ол нұржеке соны жазып қояйық осы бөлікке нұржеке енді осы екеуі өзара күресіп жатыр дейік егерде ерекенің жеңу ықтималдығы 98-ден 97 болса яғни yani ерекенің жеңу ықтималдығы ол кезде нұржекенің жеңу ықтималдығы 98-ден бір болады неге өйткені қарама қарсы оқиғалардың топтамасы арқа шан бір болу керек екен нұржеке шансын қалай жалпы барма? ма олай болса тағы да кішкене қарап көрейік мысалыға 47 ден жетіден ә, нұржекеге кішкене бір шанс берейік қырық жетіден қырық бір болсын ол кезде нұржекенің жеңу ықтималды қырық жетіден алты болады өйткені бұның топтамасы қайтадан бір беру керек екен яғни осы ережені қолданамыз қарама қарсы оқиғалар демек мергеннің нысанаға тигізу ықтималдығы оны плюс деп қояйын бізде төрттен бір болса оның мергенге тигізбеу ықтималдығы демек төрттен үш болады өйткені осының топтамасы бізге не беру керек еді бір беру керек еді тию тимеу енді айтылады екі оқтың да нысанаға тию ықтималдығы қандай дейді екі рет атып жатыр демек ол ә, нысанаға тиюі бізде төрттен бір екі рет десе екі рет өзара көбейтеміз яғни төрттен бір көбейтілген төрттен бір немесе 16-дан бір демек мергеннің екі рет тигізу ықтималдығы он алтыдан бір екен ал енді тигізбеу ықтималдығы десе ол кезде ол төрттен үш еді өзара екі рет көбейтеміз сонда біздің нақты жауабымыз тоғыз бөлінген 16 форматында жазылады екен ал енді соңғысына үш оқтың екеуінің тиюі және біреуінің тимеуі десе ол да өте оңай тию ықтималдығы бізде қандай еді төрттен бір менен төрттен бір яғни екі рет ал біреуі тимей қалды десе ол төрттен үш екен енді осы өрнекті толықтай көбейту керек сендерде калькулятор бар еш қиыншылығы жоқ сонда толықтай көбейтілсек үш бөлінген 64 деген өрнек арқылы біз ықтималдығын табады екенбіз үш түрлі есеміз түсінікті болды деген үміттемін Үху. сұрақтарымыз ә, кішігірім комментарий бөлігін өткізіп алдым өйткені есеп шығарып жатқанмын диас нұрмуха жазады нұржеке жеңеді дейді диас мына жақта ә, берілген ықтималдыққа қарай нұржекенің жеңуі енді қиындау ренжіме аха түсінікті дейді қарлығаш жауаптарын жазып жатыр алпыс төрттен деп зарина түсінікті дейді супер барлығымызға түсінікті болса енді мен соңғы минуттарды қолдана отыра конкурс жайлы айта кетейін біздің достық білім kз парақшасы немесе эдукон kz парақшасы немесе эдукон онлайн парақшаларында яғни инстаграмда конкурс жарияладық өткен тікелей эфирде айта кеткемін. осы кезге дейін төрт тікелей эфиріміз өтілді соларға байланысты отыз дана есеп қойылды яғни осы айтылған тақырыптарды нақтылау үшін сол 30 сұрақтық тесті өтсеңдер болады оны өтсеңдер жақсы нәтиже көрсетсеңдер біздің сыйлықтарымыз бар бірінші сыйлық ә, жаңадан ашылған educon онлайн яғни біздің онлайн платформамызға 3 грант ойнатылады қазақстанның кез келген қаласынан кез келген жерден қосыла отырып кез келген пәнді көре аласың 3 грантымыз бар жақсы нәтижелерге одан кейінгі орындарға жеңілдіктер болады яғни 50, 40, 30 сол типті пайызды екінші сыйлығымыз ол біздің ә, достық білім беру орталықтарының брендтік сыйлықтары яғни оның сөмкесі болу мүмкін киімдері болу мүмкін сол типтес біздің әдемі сыйлықтарымыз бар солар ойнатылады және үшіншісі математика сауатлықтан өзімнің жеке авторлық кітабым ә, сол кітапты Ө, ол кез келген қалада кез келген ә, жерге жеткіземіз біздің әрбір филиалымыздан келіп алып кетсеңдер болады бір апта бойы жүргізіледі конкурсымыз Жаңа айтылған инста парақшалардан толық мәлімет ала отырып Ө, өз деңгейлеріңді өтілген тақырыптар бойынша нақтылап ә, жақсы нәтиже қол жеткізулеріңе тілектеспін аха олай болса біздің соңғы бір екі минутымыз қалды комментарий бөлігіне өтейік Құхы аха ә, ә ә, ағай сіздің мат сауат сабағыңызға қалай қатыссам болады деді пердебай қызы роза ә, біздің айтылған сауаттан толық программамыз сол эдукон онлайн сайтындағы онлайн платформамызда бар ә, оны жаңағы айтылған гранттар немесе жеңілдіктер жеңіп женгілі алу арқылы көрсеңдер болады м ә, рахмет ағай дейді аха ә, аха ә, ә тест қай жерде тапсырамыз дейді бабайхан айжан ол жаңа қайтылған үш инста парақшада толықтай түсіріл, түсіндіріледі ол достық білім kз эдукон kz және эдукон онлайн инста парақшалары конкурс бір апта болады қашан конкурс дейді бүгін жарияланды қазір кіріп қарап көрсеңдер болады олай болса сабағымыз ә, түсінікті болды деген үміттемін достарыңмен бөлсе отырыңдар ә, біздің сабақтарымыз YouTube каналымызда сақталады ә, көптеген оқушыларға жеткізгіміз келет, түсіндіргіміз келет. біз жақтан егерде айтар бір комментарийлерің болса YouTube парақшамызға жаза отырындар. біз әлбетте соған қарай жұмыс жасаймыз олай болса қош сау болыңдар